Әненерінің алыптарын анықтайтын дода. Елордадан Жұмал Сембаев атындағы халықаралық вокалистер байқауы басталды. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған өнер бәйгесінің ауқымы кең. Оннан аса елден келген қатысушылар бәсекесіне бізбен бірге куә болыңыз. Қазақстанның халық әртісі төл мерекесінде дәстүрлі түрде шығармашылық кеш ұйымдастырып келеді. Ал биылғы шараның жөні бөлек. Мерейтой аясында опера жұлдызы елорда төрін талантты жастардың жолын ашатын тамаша алаңға айналдыруды көздеген. Я осындай ой келді бұйыл. Біздің филармония маған сондай ұсыныс білдірді. Осындай керемет қалқаралық деңгеуде конкурс байқау өткізейік деп. Ең маңызды ол Қазақстан композиторлардың шығармаларын орындау. Бірінші кезеңде, екінші кезеңде. Бұл біз үшін, мен ойлам, біздің парызымыз, біздің ұлттық мәдениетімізді, өнерімізді, Қазақстан композиторларының шығармаларын насихаттау. Байқауға баритон, сопрано, бас, меце, сопрано дауысты 20-35 жас аралығындағы вокалистер іріктеліп алынған. Солардың бірі Әділ Сұлтан, жерлесіміз өнер додасындағы ең жас қатысушылардың бірі. Қазақстандағы қатысушыларды өте жақсы танимыз. Өмірде де, өнерде де доспыз. Сіз қатысып тұрған бірінші ауқымды байқауыма бұл? Жоқ, осының алдында Бибігүл Көлегенова конкурсында қатыстық байқауда. Енді Жамал Сембаева апайымыздың конкурсына қатысайын жатымыз. Ешінші орын алған едіңіз? Енді өкінішке орай ол жақта орын алмадым. Есесіне үлкен дайындықпен келдіңіз? Иә. Байқауда бақсынаушылар әлемнің 14 елінен келген. Қатысушылардың сөзінше шетелдік әншілер қонақ жайлығымыздың куәсі болып үлгергенге ұқсайды. Оған ұйымдастырушылар ғана емес, еліміздің өнерпаздары да атсалысуға тырысып жатырмыз дейді. Шетелдік қатысушылармен танысып та үлгердік. Қазақстанға алғаш рет табан тіреген олар еліміз туралы оң пікір білдіріп жатыр. Армениядан келген Варт Стапанян есімді сопрано дауысты әріптесіміз халқымыздың мейірімділігі мен астанамыздың әсемдігін ерекше атап өтті. Біз де қолдан келгенше қонақжайлығымызды көрсетуге тырысып жатырмыз. Қазақ опера өнеріне қандай баға бересіз? Әлбетте қазақ шығармаларын көп орындағанмын. Бибігүл Төлегенова, Нұрғиса Тілендиев конкурстарына қатысқанымда барлық романстарды естігенмін, арияларды естігенмін. Соның ішінен маған ең жағатындары «Жарқ етпес қара көңілім не қылса да» романсы, сосын Абайдың ариясы. 35 қатысушы алдымен тіркеуден өтті. Ауқымды шарағатан әдемі үрдіс мұнда да сақталған. Қазір қатысушылар қызыл кілеммен жүріп өтуде. Жұмал Сембаеваның бірінші халықаралық вокалдық өнер байқауын ашық деп жариялаймын. Жеребе тартылды, сайыскерлер реттік нөмірлерін нақтылады. Еліміздегі елеулі сайыстың жеңімпазы болу үшін олардың еншісінде екі күн уақыт бар. Сәттілік ендеше.